1992 жылы Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі Қазақстан Республикасының ішкі істер органдары туралы заң қабылдады. Ол қазақстандық полицияның міндеттері мен функцияларын анықтаған алғашқы құқықтық құжат болды. Ал 2007 жылы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 23 маусым полиция күні болып ресми түрде бекітілді. Айтулы мерекеге орай Жетісай аудандық полиция бөлімінің бастығы Ермахан Абдраманов сала мамандары мен ардагерлерді құттықтады. Мерекелік шара шікістер органдарында қызмет етіп, ел тыныштығын қамтамасыз ету жолында өз өмірлерін құрбан еткен қатарластарын еске алудан басталды. Гүл шоқтарын қойды. Олардың жасаған ерлігі ұрпаққа үлгі өнеге екендігі айтылды. Құрметті ардагерлер, шікістер органдарының ардагерлері, құрметті әріптестер, сіздерді 23 маусым Қазақстан полициясы күні кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Елдегі қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі ел тыныштығын қорғау жолындағы еселі, елеулі еңбектеріңізге толағай табыстар мен сәттілік тілеймін. Мереке мерей өсірді. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде және орын алған қылмыстарды ашуда айрықша көзге түскен полиция қызметкерлеріне алғыс хат табысталды. Мынау қиында абыройлы жауапты жұмыстарыңызда табыстар тілеймін. Дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын. Тек Қазақстанның егемендігін жақсы сақтауға қызмет қыла беріңіздер. Қазақстан полициясы күні бұл қазақстандық полицияны құрған ардагерлер мен оның қатарында еңбек ететін қызметкерлерге алғыс білдіріп, қазақстандықтардың тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін бейбіт күнде өз өмірін құрбан еткен полицейлерді еске алатын күн. Қазақстан полициясы күні аясында барлық ішкі істер органдары мен бөлімшелерінде салтанатты шаралар ұйымдастырылуда. Қазақ полициясы көп функционалды құқық қорғау құрылымы бола отырып, қылмысқа тосқауыл бола алатын, конституциялық құқықтарды және азаматтардың бостандығын қорғап, елдегі тәртіпті қамтамасыз ете алатын құрылымға айналды. Барлық тәртіп сақшыларын төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. Жетісай ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Нұржан Сейдазимов, Қоныш Әуелбеков, Олжас Байтуов, жаңалықтар.